айратқан таңым әкеледі шаттықты үлінген көзің тәтті. Әнші Айқын Төлепберген көптен күткен жеке шығармашылық кешін елордамыз Астана қаласында өткізді. Өнердегі достарының басын қосып бейбітшілік және келісім сарайында жанды дауыста концерт берген жұлдыздың арқасынан ауыр жүк түскендей жеңілдеп қалды. Астана деген Қазақстанның орталығы, Қазақстанның бүкіл жолдары, бүкіл жағы адамдары шоғырланған, қоныстанған және тоғысқан сондай бір орталық десе де болады. Сондықтан Астанада концерт беру менің ойымша әр өнер адамының арманы. Осылайша арманы орындалған өнер иесі келген тыңдармандарға шексіз алғысын білдірді. Билеттер концертке бір апта қалғанда толығымен сатылып, келем деушілердің қоңыраулары көбейіп кетті деген Айқын қуанышын жасыра алмады. Туған жеріне Алатау бөктеріндегі әсем Алматыда кеш ұйымдастыру жоспарында бар екен. Ал ол кеш бұйырса келесі жылы көктемде берем деген үлкен ой бар Республика сарайында. Бірақ Астана қаласында осы концертті өткізу мен үшін, өзім үшін өте үлкен қуаныш, той десе де болады. Тағы айта кетерлігі, Айқын есеп беру кешін лайв концерт ретінде өткізді. Ал оның жүзеге асуына Family Band тобы өз септігін тигізген. Негізі Family Band пен жұмыс деген маған өте ұнады, себебі өздерінің бір стилі бар. Мен әндерімді, кейбір әндерімді кішкене өзгертіп, фанк-рокқа ауыстырып, сондай бір қызықты аранжировкада енгізді, сол жағы ұнады маған. Мен Family Band-пен бұйырса болашақта бір мүмкін дуэт жазып қалармыз, соған әлі жоспар құрып жатырмыз. Ендеше Айқын Төлепберген мен Family Band-тің шығармашылық үндестігінің нәтижесін асыға күтеміз. Қазына Әбдіғаппар, Жаңа Күн.